Спорт әлемінен және бір ақпар. Тура 10 күннен кейін Канвон 2024 қысқы олимпиада ойындары басталады. Оңтүстік Кореяда өтетін додаға әлемнің 20 елінен 1800 спортшы қатысады деп жоспарланған. Жасөспірімдер 7 спорт түрінен бақ сынайды. Бүгін Астанада осы олимпиадаға дайындық бойынша жедел штабқа Оңтүстік Кореяның еліміздегі елшісі арнайы барып, туризм және спорт министрімен кездесті. Штаптың негізгі жұмысы спортшыларымыздың алдағы жарыстарға сапалы дайындығын қамтамасыз ету. Қонақтар Канвон 2024 қысқы жасөспірімдер олимпиадада ойындарының тұмарын табыстап, біздің спортшыларымызға сәттілік тіледі. Қазақстан мен Оңтүстік Корея туризм және спорт саласындағы өзара қарым-қатынасын айтып келеді. Екі елдің спортшылары түрлі деңгейдегі жарыстарға белсене қатысып, бірлескен оқу-жаттығу өткізіп тұрады. 19 қаңтардан бастап 2 ақпанға дейін Канвон қаласында жасөспірімдер арасынан олимпиадалық ойындар басталады. Біздің командамыз 30 лицензия алып, 42 адам 5 спорт түрінен қатысады.